Şetelde bilim alğandardın bär birde kazakka korğan bolalmaydı. Sonduktan olardı kötermelip, jergökke siğizdirmay mahtaudın kajeti jok. Öykene sol şetel kanday bilim berip, sanasın kalay tərbiyelip jatkanın əli toluq bilmeyimiz. Kazaktın mentalitetin sırıp koyatındar bilikke barsa kaupta. Осылай деп биология ғылымдарының докторы профессор Нұғман Араубай билікке өкпесін айтып пікірмен бөлісті. Жар басына қонбаңыз, дауыл тұрса үй кетеді дейді. Жатқа тізгін бермеңіз, жала менен бас кетеді дейді ма? Бұқар айта ма? Дана Бұқар жырау солай дейді. Егемендік алған алғаш жылдары болашақ деген бағдарлама болды. Бұл шында да Нұрсұлтан Назарбаевтың ең бір жақсы бір жоба деп айтайық, саяси жобасы деп айтайық. Дұрыс шығар ол да бір жағынан. Жастар, елдер келсін, көрсін деді. Не болып жатқанын көрсін, қайтып келеді деді. Бірақ екінші бар. Сынбайын деген пиялай тасқа түссе сынбайды, мезгілі жеткен құмыра құмға түссе қирайды, әр нәрсенің шегі бар. Көп жесең тәтті улайды дейді. Солай ма? Біз осы болашаққа бала оқытып, сол оқыған баланы пайдалануға енді біз шектен шықтық. Кешегі болашақта оқып келгендердің қайсысы кеше қаңтар оқиғасында қазаққа қалған болды? Шетелде оқып келсе болды, бас көзіне қарамай, мақтап. Сол шетелде оқып қалған біздің шенеунік болған талай министріміз сотталып отыр. Шетелдің оларға не бергенін әлі талдаған жоқпыз біз. Білдіңіз бе? Сүйтеміз дағыны өзіміздің азаматтарға өкпелейміз. Ана сөйлемейді, ана деп та. Алдымен содан бастау керек қой. Яғни бұл тірлікте басқа да тірліктердегі сияқты жүйесіздік орын алып тұр ғой. Жүйесіздік. Басы қайда, аяғы қайда, түбірі қайда? Мәселенің түбіріне қарамадық қой. Жаңа Қазақстанды құрам деген үкіметте аузы дуалы адам болу керек қой. Аузы дуалы министр бар ма қазір? Қай министрге сенесіз сіз? Өзіңіздің ақпарат министріңізге сенесіз ба? Ахмет Байтұрсынов баяғыда лагерге түскенде Әлихан Бөкейханов Горкийдің әйеліне хат жазатын көрінеді. Ана Калымада өліп қалады ғой, қазаққа ұлттың ұстазы десе, ол несімен белгілі деп жазған хат. Сонда ол айтады: "Он пророк своих убеждений" дейді. Өз таным, сенім танымының пайғамбары дейді. Бас кеспек болса да тіл кеспек деген қайда сол принцип? Бүгін тілімді кессең кес, басымды кессең кес деген демейді бүгін. Тілімді кесе сал, әндемей жүрейін дейді. Ар ұждандық принциптерден ауытқығанбыз қазір. Оңға, солға, білмеймін қай жақ екен. Оңға ауытқығандары қазақ мықты, аналарын танымайын дейді. Солғалары бәрбіріміз бе Маниловшинамен айналысыпатырмыз қазір. Әсіре либерализм. Болды емес пе? Қарын тоқ болса, ұйқы тыныш болса болды дейміз. Қазір біздің ғалымдарды кім тыңдайды? Шетелде оқып келген бакалавр мен магистр қазір министрлікте отыр. Клерк болып. Заңды, заңнамалық актілерді сіз жазбайсыз төменде. Солар жазады. А ол менімен сөйлесе алмайды. Ал министр ол да шетелде оқып келген болашақта. Мен ана кейбір қазір министрлер тағайындайды, сонда ана послужебный список қарасам, Құдай сақтасын. Ана жерде оқыған, ана жерде оқыған, Кембриджде кеткен, Оксфордта кетпеген, кеткен былғамаған жері жоқ. Құдай өзі кешірсін. Мүмкін ол тамаша адам шығар. Мүмкін ол мықты маман шығар. Бірақ оның халықпен, қазақпен байланысы жоқ қой. Жоқ байланысы. Ал енді психологиялық байланыс болмаса, арыждандық мәселені қайтып талқылайсың онымен. Қазір біздің Қазақстанда өзіңіздің мақалаңызды бір журналға шығару қияметтің қияметі. Бұл қазақтың ғылымының аяғына салған кісен ба? Кісен ба? Кісен. Енді екіншісі. Үкіметтен берген ғылыми бағдарламаларға қатысу керек. Иә, жобаларға қатысу керек. Оған қатысу үшін сенің шетелдік журналдарда шыққан мақалаң болу керек. Индекс Хиырша дейді, анау Кью дейді, жаңа Томсон Рейтерстің бірдемелері бар, анау мынау. Оны біздің шенеуніктер айтады. Біз халықаралық деңгейде жұмыс істеуіміз керек деп. Сізбен бізге үкімет, үкіметтің кез келген мүшесі, міне оллахи білдахи екі қолын көтеріп, мен қазақтың тіліне жақпын, өзім ауылдың баласымын, о, ана тұр, ана кімнің Шаншармет баяғы айтатын, ауыл жақсы ғой, жақсы мәйкемен жүресің дегендей. Сондай әңгіме айтады, оның бәрі жоқ демейді. Бірақ 90 конституцияның 93-ші бабы жауап қойған. 30 жыл конституцияның 93-ші бабын орындамай келе жатырмыз. Уголовный кодексте бұны бездействие дейді. Әрекетсіздік дейді. Бұл қылмыс, ұлтқа жасап жатқан қылмыс.
Ano endi osun üstüp көтөрөтүн биздин идеологтор барма? Премьер-министрге хат жаздым. Аскар Маминге. Былтыр. Былтыр ой, былтыр. Айтым ай агатай, мына конкурс жарыялапты. Ага. Конкурс жарыялапты. Сол конкурста анда индекс кыршың бирдеңең болмаса, бирдеңең болмаса, индекс кырса бирдеңең болмаса, чыгармай деген. Сонда қазақ тілінде жазған ғылыми дүние не істейміз сонда? Жоқ, қазақ тілінде жазатын дүниені өткізбейтін болып тұр ғой мынау. Дедім. Беретін жауабы жоқ оның. Тағыны енді контораның бәрі солай ғой. Контораның бәрі солай. Ол алады тағыны министрлікке береді. Министрлік вице-министрдің қолымен хат келеді. Біздің министрдің осындай шешім бойынша осындай қабылданған конституция, заң оның бәрі былай қалды. Жаңа подзаконный акт бірінші жолға шығып тұр. Кешегі Тоқаевтың айтып отқаны сол. Мы научились обойти законы подзаконными актами. Ешкімге керек жоқ болсаңда, тұмбада не қалады? Нәтиже. Міне сол. Бұны бүгін айту керек үкіметке.